бойы бабалардан келе жатқан ұлы өнердің жұғынсын ұстап отырған азаматтар әлі де кезігеді. Солардың бірі Еңбекші Қазақ ауданындағы Ринат Мүлікбаев. Құрметті көрермен, өздеріңіз байқағандай, біз ағамыздың шеберханасында қонақтамыз. Ендеше көгілдір экранға жақынырақ жайғасып отырыңыздар. Біз бүгін арнайы сіздер үшін шеберден торсықтың жасалу жолын қыр-сырын сұрап білуге тырысамыз. Ринат аға, міне, сіңіздің берекесін берсін, не істеп жатырсыз қазір? Рахмет, айылым. Біз қазір сіздерге торсық жасаудың барысын көрсетейік деп жатырмыз. Жаңа торсық жасау үшін ең бірінші бізге жақсы зат жасау үшін жақсы шикізат керек. Мынау бізде тері ғой, иә? Бұл жаңа теріміз. Бұл теріні жаңа арнайы өзіміз ауылдағы мал соятын қасаптардан жаңа тапсырыс беріп алдырамыз. Оны жаңа теріні малды сойғанда терімізді тіліп алмау үшін жақсылап сойып, олар бізге дайындап береді. Біз оны алып, осындай жаңа малмаға салып, жетітіп, жүнін түсіріп, жаңа торсық жасау үшін дайындаймыз. Бұл жаңа, яғни малмада теріміз 3-4 күн, не болмаса 1 аптаға дейін жатады. Ол жаңа шеберхананың, не болмаса ауа райының жаңа несіне байланысты, температурасына байланысты, иә, жидейді жүні. Жүні жидіп болғаннан кейін ары қарай жаңа жұмысымызды бастаймыз. Мынау сол жаңа малмада жатқан теріміз, мұның жаңа жүні жартылай түскен, жаңа жидіп, бұл жаңа торсық жасауға дайындап қойдық. Қазақ халқында жаңа екі теріні екі түрге бөлген. Біреуі жаңа чеки тері, біреуі қайыс. Ол жаңа қайыс илеу үшін жаңа арнайы малма, оның жаңа арнайы өзінің қоспалары болады. Жаңа оны салады, не салады, әр жаңа шебер өзінше илейді теріні өзіне. Ал мынау торсық жасау үшін бұл чеки тері, бұл жаңа иленбеу керек. Жаңа жүні ғана түсу керек. Бұл жаңа қатып қалу керек, торсықтың формасы шығу керек. Сол үшін біз жаңа чеки теріні пайдаланамыз. Мынау яғни жаңа чеки теріміз. Бұл жаңа тұздалып, малмаға, суға ғана салынып, жүні түседі. Енді бұл 1-2 сағатта дайын болуы мүмкін. Кім сарат? Шеберіміз торсық жасау үшін терінің ең жақсысын, соның ішінде ірі қараның шылғы терісін дайындап қойды. Сәл тобарсыған соң арнаулы үлгімен пішіп, иті старт сәтісімен тігіп көрсетпекші. Жалпы, қазақ қоғамында торсық қай кезеңнен бастап қолданысқа енді, тарихқа көз жүгіртейік. Ғалымдардың археологиялық қазба жұмыстарының нәтижесіне сүйенетін болсақ, біздің бүгінгі жасағалы отырған ыдысымыздың ең көне түрлері біздің заманымыздан бұрынғы 2000-ші жылдарда сармат мәдениетінен табылыпты. Ол кезеңде тек ешкінің терісінен тұздалмай жасалыпты. Ал ою өрнегін салып, әшекейленіп жасалғаны хун мен үйсін заманына жатады екен. Бұл ғалымдардың дәйекті дерегі. Демек, торсықтың тарихы тереңде жатыр. Тіпті оған қатысты түрлі аңыз әңгімелері де көп. 531 жылы Қазақ топырағындағы сақтар мекенінде деп жатқан Жетісуға парс әскері басып кірген болатын. Сол кезде осы әйел патшайым Тамирис кирдің басын кесіп алғаннан кейін ешкінің терісінен жасаған меске қан толтырып, соның ішіне кек қайтару мақсатында қанішер қанға тоймадың ба, тойғаныңша іш деп ең алғаш рет осы торсық іспеттес ыдысқа қан толтырып, соған кирдің басын салған болатын. Бұл дерек қазіргі таңда бәрімізге белгілі, оған парсы жазба деректері, грек жазба деректерінде кездеседі. Малмадан шығарып, бұны біраз енді дегдетуіміз керек. Бір 15-20 минут кішкене суы сорғып, не істегенше, көз дайын болып болған сияқты, не, жұмсарды. Мінекей қымбатты көрермен, өздеріңіз байқап тұрғандай, шеберіміз істің адамы. Теріні мала салдым, ала салдым деп оңай болуы мүмкін. Бірақ бұл сізбен біз ойлағандай оңай шаруа емес. Бұл теріні кептіру керек, кептіргеннен кейін күніне 3-4 рет аударып тұру керек. Егер тері осылай дұрыс сіңбесе, әр жері қатқыл болып қалуы мүмкін. Ендігі жұмысымыз осы терімізді пішеміз. Бұның жаңа нелерін тазалау керек, сәл пәл шелдерін. Бұл терінің ішкі жағында жаңа май болады, ет болады, соларын тазалап алып тастаймыз.
артықлар. Бұл жаңа май шейлі алынбай қалса, жаңа ес шығарып тұрады. Осы ес шығаратын, осы майлар, еттер, ішінде қалып қойған терідегі. Сонда тазылап алып жасақ, кейін құйған тағамда бұзылмай жақсы болады. Мұн терінің іш жақ беті, мұн сырт жағы. Сырт жағында тазылаймыз, мұн қалған жүндері, нелерін қырып тастаймыз. Жүнді де дұрыс тазыланбаса, терінің ең беткі беті, жылтыр қабыршығы сыртындағы сонсын. Жаңа жетіп не істеген малмада жатқан кезде, жетіген кезде, сол жаңа беткі қабатын үрітіп алмауымыз керек. Ол жерде жаңа терінің сапасы жойылады үріп кетсе, теріміз жасаған торсағымыз бәрі жылтырамай, өңін бермей тұрады. Басынан басап мұқият жасамасаңыз, аяқ жағына келген кезде бәрі бір шықпай қалады жаңа. Жұмысымыз ойдағыдай шықпайды. Сол үшін бәрін қадағалап өтуіміз керек, торсықтың жаңа формасы шығып, кепкенше қадағалаймыз. Кепкенден кейін барып қана жұмысымыз тоқталады. Бұл жаңа басқа ағаш, металл сияқты жұмысты үзіп тастап кету өте қиын. Егер сол жерден үзіп кетсеңіз, жаңа теріңіз кеуіп қалса, жаңа жұмыс сол жерден тоқтап қалады. Ол дегеніміз өзі теріні қайтадан басынан бастап жұмыс істеуге тура келеді. Теріміз тазар болған сияқты. Енді мұны арнайы үлгіге салып пішеміз. Қазір жасап жатқан торсағымыз мүйізді торсық. Бұны кейбір өңірлерде асық торсық деп те атайды екен. Торсықты мүйіздеп жасау әсіресе қымыз құйғанға ыңғайлы. Өйткені сусынды сарқып алғанның өзінде қос мүйіздің қуысында 1-2 қасықтай қалып қояды екен. Сол қалдық жаңадан саумал құйған кезде ашытқы болады. Ал жан торсық үнемі ер азаматтардың қанжығасында жүрген. Көбінесе мал баққанда, жауынгерлер жорыққа шыққанда ішіне су толтырып бірнеше құрт салып жібереді. Қанжығада шайқалған торсықтың ішіндегі құрт езіліп шалап қайналады. Оны қазақ томыртқа деп атайды. Томыртқа қылып торсыққа шөлдермін сусын су байла деп жыр құлагері Ильяс Жансүгіров айтқандай, ұзақ сапарда жүрген жолаушы торсықтағы томыртқыны сусын ретінде ішсе, шайқала беріп малтаға айналған құрт ашыққанға азық болған. Бұл бабаларымыздың көшпелі өмірге ойлап тапқан таптырмас амалы. Міне, өзіңіз көріп тұрғандарыңыздай, үлгімізге салып пішіп алдық. Ендігі ары қарай процесіміз қайшымен қиып үлгісін алу. Сыздағымыздың бойымен, ақырын қайшымызмен қиып шығамыз терімізді. Терінің бір жақсысы, жұмыс істеп отырып, қазір мына жерде жаңа былжырап жатқан тері осы, ақырын жұмыс барысында өзі қызықтырып ары қарай тартып отырады. Өң беріп жасап жатқан кезде өзі ақырын кебе өзінің қоңырқай түсін береді. Сол сияқты өзінің қызықтыратын жағы да бар жасап жатқан шеберді. Алыс жақын шетелдерге кейде көрмелерге шақырады. Сол кезде осы жасаған заттарымызды алып барамыз. Кейбір қызығып жатқан адамдар болса, сол жерден сатып алады. Ең тағы бір назар аударлық мәселе ұлттық тарихымызда. Бізге осы торсықты қазақ халқының ұлттық төл брендтерінің біреусіне домбыра деген сияқты ұлттық торсықты да қазақтың ұлттық бір ерекше бір құнды жәдігеріне бірінші орындарына қоятын қатарға жатқызуға болады. Себеп Қазақстан жеріне орта ғасырлық Ұлы Жібек жолы арқылы Ферғана, Өзбекстанның қалалары Үргеніш, сол шетелдік қолөнершілер мен ұстахана, шеберханалардан шыққан бұйымдарға пара-пар соған бәсекеге түсе алатын қошқар мүйізді стилде жасалған торсық. Қазіргі таңда қарасаңыздар, бұл сол торсықтың келбеті бір стилінде, өрнегінде жасалу технологиясында өзгерткен жоқ. Біздің көз алдымыздағы жүрген осы бір торсықтың бейнесі нақты айтатын болсақ, 16 ғасырда тұрақталған.
Ринат Мырзайында жеті рет өлшеп, бір рет кес дейді ғой қазақ. Біз торсықтың пішін кесіп алдық, бірақ бар ғой. Маған қызығы, мен дәл осылай болады деп ойламаппын. Өйткені қымбатты көрермен, өздеріңізде байқап тұрған шығарсыздар, иә? Мен осын жаңа өзіңіз формасын салып кесіп жатқан кезде бөлек-бөлек қиындылардан алып тікеміз ба деп ойлағам, иә? Бұның сыры неде болып тұр сонда? Бұның сыры жаңа бұл жасап отқан торсығымыздың бір ерекшелігі жаңа үш бөліктен тұрады. Өздеріңіз көріпсіздер, міне жаңа үш бөліктің үш жағына қойып терімізді пішіп кесіп алдық, міне бұның ерекшелігі жаңа асты бүтін болады. Жаңа енді мұны тіккен кезде үшеуін құраймыз бір-біріне. Сонда жаңа жиектерін ғана тігіп шығамыз. Сол кезде жаңағы бұл жаңа үш бұрышты торсығымыздың формасы шығу керек. Сөйтіп шығады. Жібек жіппен ілмек біздің көмегімен тігіп шығамыз ары қарай. Шыдамдылық та керек. Аяғына дейін жасап шығу үшін, ол өйткені бір күнде жасала салатын жұмыс емес. Бірнеше күн кетіп қалуы мүмкін. Біз сіздер келеді деп арнайы әртүрлі жаңағы үлгілерін дайындап қойдық. Бұл жаңағы қарапайым деген тігіс. Термен жұмыс деп жатқан шеберлер өте аз десек те болады. Бұның себебі енді жұмысы күрделі болғандықтан шығар деп ойлаймын. Өйткені бұны басынан бастап чекі затты ешкім сатпайды. Өзіне тән әр иісі болады. Оған да шыдау керек. Иә, оған да шыдау керек. Сіз осы салада өзіңіз біраз жыл істеп келе жатырсыз ғой. Осы біздің қазақстанның теріден түрлі дүниелер жасап ұсынуға қауқары бар ма бүгінде? Негізі қолға алса әрине бар деп ойлаймын. Өйткені бізде шикізат өте көп негізі. Өйткені біздің жаңа ата бабаларымыз мал баққан елдің баласымыз ғой. Шикізат жағынан өте көп деймін. Енді соны ары қарай өңдейтін цехтар болса теріні, соны ары қарай жаңағы экспортқа неге шығаратындай қылып жағдай жасалса деп ойлаймын. Өкінішке қарай ондай жаңағы бізде нелерде аз ба деп ойлаймын. Өйткені бізге жаңағы неше түрлі былғарылардың бәрі көбінесе шетелдерден келеді ғой. Ал енді құрметті көрермендер, жасап жатқан торсығымыз, жаңағы тігіп жатқан торсығымыз біраз уақытты қажет еткендіктен мен сіздерге мынандай арнайы жаңа толық тігіліп болған торсықтың үлгісін көрсетейін. Бұл жаңа тігіліп дайын болды. Бұл яғни құм салуға дайын деген сөз. Бұл жерде бір айта кететін жайт, торсық біраз уақыт тұрғаннан кейін жаңа теріміз өзі арнайы өзі рең береді, қоңырқай. Осы түске жақындау түс береді. Бұны біз бірақ арнайы жаңа бояп қойдық, қоңырлау қып. Бұл жаңа жасалатын торсығымыздың түсі әдемі болу үшін. Енді ары қарай сіздерге құм салып көрсетейін. Қадірлі көрермен, біздің шеберіміз торсықтың жиектерін тігіп, арнайы дайындап қойды. Бұл жұмыстың тек қана 50% дайын болды деген сөз, солай емес пе? Енді бұны ары қарай құм салу жұмыстары кетеді. Бұл жаңа құмды. Бұл құмды салу үшін формасын шығаруымыз керек торсықтың. Мынау қазір мыжылып тұр ғой. Бұл теріміз осылай кеуіп қалса, осы форманы ұстап қалады. Біз бұны әдемі торсықтың формасын шығару үшін осындай құмды пайдаланамыз. Құмымыз құрғақ болу керек, әрі ішінде әрі тастар болмау керек. Әрі мына теріні құм теріні кебет. Бұның ішінде басқа да топырақ нелер салмаймыз, немене құм саламыз. Құм әрі таза, әрі жәлі торсықтың теріміздің кебуіне өз септігін тигізеді. Бір маңызды процестердің бірі торсығымыздың формасы әдемі шығу үшін. Кішкентай торсықтың өзіне біраз құм кетеді. Менде салып көрсем болады ма? Көріңіз, әрине. Тұра берсін.
Негізі, я былай қарап тұрса, оп-оңай, ешқандай қиындығы жоқ сияқты көрінеді ғой, бірақ та. Осын толтырып аламыз ба сонда? Иә, бұны толтырамыз. Одан кейін оны нығыздаймыз қазір. Шынымен де қымбатты көрермен өздеріңізде байқап тұрған шығарсыздар. Расымен де торсық жасау біз ойлағандай оңай емес екен. Қаншама машақаты көп жұмыс. Я терімен де, шаңмен де, барлығымен, иіспен де. Бәрімен күресуге тура келеді. Міне өздеріңіз көргендеріңіздей, ішіне құм салынып формасы шықты торсықтың. Бұл құм біріншіден торсыққа әдемі форма беру үшін саламыз. Екіншіден ою басқан кезде оюдың жаңа бедері қалу үшін. Құм жаңа әрі қарай жұмсақ болады, жаңа батырғы деген аспаппен басқан кезде тері жұмсақ дым кезінде әдемі басылады. Сол жаңа оюдың да формасы қалу үшін саламыз құмды. Әр шебер жаңа оюды өзінше салады. Ал мен мына торсыққа жаңа өзіміздің ұлттық жаңа қошқар мүйіз оюларымызды салып көрсетейін. Мойыннан бастайық. Көрермен, дәл қазір маған да экранның ар жағында отырған сіздерге де бұл процесс жеңіл көрінуі мүмкін. Бірақ сіз бен біз ойлағанда емес. Бұның оюы анық әрі жақсы түсуі үшін бастапқы процесте аса мұқият болу керек екен. Өйткені тері дымқыл немесе қатты қаудырлап күйіп кететін болса, біздің өрнегіміз дәл осы шебер салғандықтай анық шықпайды. Жалпы осы теріге өрнек салу әдісін шеберлер батырма, бедерлеме, таптаурын деп атайды екен. Мұны да біле жүретін болдық. Ары қарай жұмыс бұны кептіру. Бұл әбден толығымен кепкеннен кейін ішіндегі бағанағы өздеріңіз көрген құмды төгеміз. Төккеннен кейін арнайы ысқаналарда бұрын ысталып, ішіндегі жаңа микробтары бәрі өледі жаңа ұстаған кезде. Сосын ары қарай ыдыс ретінде пайдалана берсе болады. Чечетін сәндік өріммен өріп шығамыз. Ол өрім жаңа қосымша мықты болу үшін, жаңа су ағып құйған тағамдарымыз ағып кетпес үшін. Оны сіздерге мынау кішкентай торсықтан көрсетсем болады. Мынаның жаңағы екі жиегі өріліп дайындалған, мынау жаңағы үшінші жиегін міне өріп жатырмыз. Мұны осындай арнайы таспамен өріп ары қарай тігеміз. Көбінесе жаңа кәдесый ретінде алатын, қазір ана табиғи нәрсеге көбірек қазір халықтарды ден қойып жатыр ғой, өзіміздің ұлттық бұйымдарымызға. Соған қарай қазір көбінесе қолданатын сұрайтын болып жүр қазіргі тұр. Бір торсықтың бағасы қанша теңге болады? Бұл яғни торсықтың жасалу жолына не болмаса жаңа көлеміне қарай өзімізше баға қоямыз. Жаңа өзіміздің еңбегіміз, кеткен уақытымыз соны есептеп. Бір торсық енді 30-35 мың теңге. Жаңа шетел азаматтарының, өзіміздің Қазақстан азаматтарының жаңа қызығып өнерімізді бағалап, құрмет дегеннің өзі біз үшін үлкен жетістік деп ойлаймын. Бұл да жаңағы келесі жұмысқа, келесі жаңағы өзіміздің ойымызда жүрген шығармашылық жұмыстарға үлкен бір шабыт беретін әсер деп ойлаймын. Бұл да біз үшін жаңа үлкен бір мақтаныш деп айтсам болады. Сонымен қатар жаңа алыс жақын шетелдерге, көрмелерге шығамыз. Өнер босағадағы басыңды жаңа төрге сүйрейді дегендей, біздің жаңа осы өнеріміз
бізді жаңа жоғары төрге қарай сүйреп кесіп осы қолымыздағы өнер деп ойлаймын. Бабаларымыз тері илеуді ежелгі заманның өзінде ақ игерсе, біз бүгін оны осындай кәдесыйлар жасаумен ғана шектеліп отырмыз. Ал көрші түркі ағайындары сырт киімнің түр-түрін тігіп, әлем халқын киіндіріп отыр. Біздің де ондайға қауқарымыз бар. Тек көнеден қалған осы бір өнерді кәдеге жарату үшін бұл салаға ден қою керек.